8-ші қарашаға қараған түнде Украинаның Харков қаласына әуе бомбалары түсті. Харков облысының губернаторы Олег Синегубов кем дегенде 25 адамның жараланғанын анықтай алдық дейді. Құтқарушылар бүлінген үйлерден жапа шеккендерді екі бөліп әрең алып шықты. Себебі эвакуация жүргізіліп жатқанда тағы шабуыл жасалып дабыл қағылған. Құтқару жұмысын үзе тұруға тура келген. Оқиға куәгерлері жарылыс алдында бейғам ұйықтап жатқан едік дейді. Жұмыстан келіп әдеттегідей ұйқыға жатқанбыз. Дабыл естімедік. Гүрсілдеген дауыстан ояндық. Үйден шыға алмай қамалып қалдық. Көмек шақырып айғайладық. Құтқарушылар бізді іздеп тапқанына қатты қуандық. Әйтпесе айналамыз тұтанып, тұншығып қала жаздадық. Құқық қорғау органдары ресейліктер қарапайым халық тұратын жерлерге шабуылын тоқтатар емес дегенді айтады. Сегодня россияне в черговый раз атаковали цивильную забудову. Ресейліктер тағы тұрғын үй алабына шабуылдады. 12 қабатты үйдің 2-ші қабатына жарылғыш зат дейді. Бұл тұрғын үй алабы. Жарылыс болған кезде адамдар пәтерлерінде ұйықтап жатқан. Шабуыл түнгі сағат 3:30 жасалды. Алдын ала анықталған мәлімет бойынша 500 келі салмағы бар басқарылатын бомба түскен. Харковтегі оқиғаға қатысты Ресей ешқандай ақпарат таратпады. Ресми Мәскеу бейбіт тұрғындарды атқылаған үнемі жоққа шығарады. Ресей әскері кеше 7-ші қарашада Запорожье облысына шабуылдады. Аймақтың әскери әкімшілігінің басшысы Иван Федоровтың хабарлауынша 9 адам қаза болған. Арасында 1 жасар бала бар. 15 адам жараланып ауруханаға түскен. 5 жасар баланың хәлі мүшкіл. Қала билігі үйлерге зымырандар мен бомбалар түскенін айтады. Бүгін қалада қаралы күн жарияланды. 8-ші қарашаға қараған түні Украина Ресейдің Саратов қаласына әуеден соққы берді. Жергілікті халықтың айтуына қарағанда, мұнай өңдеу зауыты маңынан өрт шыққан. Саратов 24 телеарнасы жасырын дерек көзіне сілтеп, зауытқа дрон құлағанын хабарлады. Саратов облысының губернаторы Роман Бусаргин өндіріс аймағына шабуыл болғанын растады, бірақ дрон нақты не нәрсеге түскенін ашып айтпады. Қала билігінің ақпараты бойынша жарылыс даусынан 13 жеке үйдің терезелері сынған. Я пользуюсь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента Соединенных Штатов Америки. Екі жақ бір-бірін шабуылдап жатқанда Ресей президенті Владимир Путин ақштағы президент сайлауында көп дауыс жинаған Дональд Трампты құттықтады. Ол Трампты батыл адам деп атап, өзімен хабарласып сөйлесуге де кетар емес екенін білдірді. Бұл сөзін Путин Мәскеуде 7-ші қарашада өткен Валдай пікірталас форумы аясында көпшілік алдында айтты. Изначально в первой его итерации в президентской говорили, что он бизнесмен в основном. Ол туралы әргім әртүрлі айтады. Бірінші рет президент болғанда оны бизнесмен, саясаттан хабары кем, көп қателеседі деп айтқандар бар. Бірақ олай болмады. Өзіне қастандық жасалған кездегі оның әрекеті мені таң қалдырды. Ол батыл адам екен. Естеріңізде болса, Трамп та Путинмен жақсы сөйлесемін деген. Ол бұл сөзін биыл қыркүйекте Украина президенті Владимир Зеленскиймен кездескенде айтқан. Президент Путинмен байланысымыз жақсы. Егер сайлауда жеңсек, мәселені көп ұзатпай шеше аламыз деп ойлаймын. Путиннің жылы лебізі Трамп сайлау науқанын жүргізген кезде Украина президенті Владимир Зеленскийді соғысқа кінәлі деп айыптағаннан кейін айтылды. Трамп сол кезде Украина мен Ресей соғысын бір тәулікте тоқтатамын, Украинаға көмекті доғарамын деген болатын. Саясаттанушылар Трамптың бұл пікірлерін популистік мәлімдеме деп атаған. Америкалық саясаттанушы Димитрий Саймс Трамп бұрынғы президенттігі тұсында Ресейге оң қабақ танытқан жоқ. Ол Ресейге дос емес, Американың патриоты. Сондықтан оп-оңай Мәскеуді жақтап шыға келмейді дейді. Путиннің лепесі бұқаралық ақпарат құралдарының бетін жаулап жатқан сәтте Украина президенті Владимир Зеленский X әлеуметтік желісіндегі парақшасында Трамппен сөйлескенін мәлімдеді. Зеленский арадағы диалог керемет болғанын, Трамптың сайланғаны тарихи оқиға екенін атап өтті. Оның сөзінше екі ел басшысы тығыз қарым-қатынас орнатуға сөз байласқан. Трамп немесе оның сайлау штабының өкілдері әзірге бұл диалог туралы ештеңе жария етпеді. Айта кетейік, Зеленский Трамп сайланды деген ақпарат тарай бастаған сәтте оны алғашқылардың бірі болып құттықтаған. АқШ президенттігіне оқыс мәлімдемелермен танылған Дональд Трамп келгеннен кейін әлемдегі беделді халықаралық ұйымдар оны Украинаға жақтасуға шақыра бастады. Еуропа кеңесінің басшысы Шарль Мишель Украинаны көмексіз қалдыру жақсылықтың белгісі емес деді.
Европа лидерлерінің бәрі Ақшпен байланысын нығайтқысы келетініне толық сенімдімін. Кеше осы тақырыпта, оның ішінде қорғаныс, қауіпсіздік мәселесі де бар, қызу пікірталас болды. Артынан бұл туралы Дональд Трамптың өзіне де айттым. Біздің онымен барлық бағытта, соның ішінде Украина бойынша да тізе қосып жұмыс істегіміз келетінін жеткіздім. Біз Украинаны нығайтуымыз керек, қолдауымыз керек. Егер өйтпесек, онда Путинге жаман белгі берген боламыз. Путин ғана емес, басқа да режим өкілдеріне де жаман белгі бергендей боламыз. Валдай форумы барысында Ресей президенті Владимир Путин Украина туралы пікірінде айтты. Ол батыс елдері Украинаны Мәскеуге қарсы құрал ретінде пайдаланып отыр деген ойын айтты. Оның сөзінше Кремль керісінше Украина нағыз тәуелсіз ел болғанын қалайды. Между Россией и Украиной. Почему? Украина бейтарап болып қалмаса, онда Ресей мен Украина тату көрші болады дегенде елестету қиын. Неге? Өйткені бейтарап болмаса, Украина үшінші біреудің қолындағы құрал болады. Және Ресей Федерациясының мүддесіне қарсы қолданылады. Сондықтан қарым-қатынасты қалыпқа келтіруге жағдай жасалмайды. Владимир Путин соғыс басталуына Украинаның өз итермеледі деген ойын үнем айтады. Сарапшылар бұған келіспейді. BBC шолушысы Джон Симпсонның айтуынша, Путин НАТО құрамына кіргелі отырған Украинаны осынан шығарып алмау үшін соғыс бастаған. Оның сөзінше Путин НАТО-ның күшейгенін қаламайды. Бірақ ол соғысты бастаған соң бейтарап қалып сақтап келген Швеция мен Финляндияда альянсқа қосылып, НАТО-ның мүшелері керісінше көбейіп кетті. Тасқын Болатұлы, Дидар Елеуов, Азаттық.